Кеше ғана Роналду бастаған Португалия құрамасы Мароккодан жеңіліс тауып, ширек финалдан ұшып кетті. Ал жартылай финалға өткен Марокко тек мароккалықтарды емес, бүкіл Африка және бүкіл мұсылман халықтарын қуанта білді. Кейбірі шын жүректен қуанып жатса, кейбірі ойланбастан ауыздарына келгенін айтып жатыр. Оларды тізіп айтудың өзі мен үшін де өрекі. Ал кейбір теріс, қате пікірлерді дұрыстап, жақсы ой салатындай менің білімім жетпейді. Алайда матчтан кейін әлемде қаншама дұрыс та, бұрыс та пікірлер жазылды. Солардың кейбір дұрыс емес айтылған пікірлеріне ұстаз Ерсін Әміре өз ойын толық айтып берді. Сол пікірін артық ойсыз, сөздерсіз, тек жай оқып беруді жөн көрдім. Себебі шынымен де мен ойлаған нәрселерден де бөлек те көптеген жақсы ойларды айтып берді. Сіздермен бірге Желаяқ арнасы. Ұстаз Ерсін Әміре Instagram желісінде былай деді. Марокко құрамасының кешегі жеңісіне кейін әлеуметтік желіде көзім шалған 1-2 жазбаға қатысты пікір білдіргім келіп отыр. Жазба иесі Португалия құрамасын мұсылмандардың дұғасы сындырып тастады депті. Бауырлар, дұғаның әсерін дінді спортқа тықпаштауды доғарайық. Ертең аргентиналықтардан немесе хорваттардан жеңіліп жатса, Марокко құрамасына христиандардың дұғасы сындырып тастады деп пост жазамыз ба? Әлде Тунис, Саудия құрама командалары поляктардың, мексикалықтардың дұғасы басым келіп жеңіліс тапты ма? Түріктер бразилиялықтардан, саудтар немістерден жеңілгенде ше? Футболды діндер құдайлар соғысына немесе жарысына айналдырудың қажеті жоқ. Бұл біріншіден. Екіншіден, ойын болған соң екі мұсылман елі де ойын алаңында кездеседі. Ол кезде не дейсің? Мына мемлекеттің ақидасы мықтырақ, екінші мемлекетте бидғатшылар көп, сол үшін жеңіп кетті дейсің бе? Бір елдің жарысында, клуб аралық жарысында не дейсің? Үшіншіден, мұсылмандар дұғасымен жеңді деп айтатындай қолыңда мұсылмандардың дұғасы қабыл болды деген анықтама бар ма? Алла тағала біреудің дұғасымен жеңіс берді ме, әлде хикметпен тағдырда солай жазды ма, біз білмейміз. Дұға жасама демеймін. Шариғатта рұқсат етілген нәрсеге дұға жасауға рұқсат. Бірақ мұсылмандардың дұғасы сындырып тастады деп айту артық. Тағы бір жазба иелері бұл жеңісті кезінде өзінің отарлаған елдерге кеткен есені қайтарумен тең деген екен. Біріншіден, спортпен кек алынбайды. FIFA басшылығы футбол халықтарды біріктіреді деп ұстады. Оны кек алу алаңына айналдырдың қажеті жоқ. Екіншіден, Алла тағала Құранда адам басқаның күнәсін арқаламайды деген. Алаңда жүрген ойыншылар отаршылардың өзі емес. Үшіншіден, мұсылмандарды қозғайтын күш кек алу емес. Әлемге ақиқатты ислам нұрын жеткізу принципі болу керек. Төртіншіден, Марокко біраз елдерді кезінде отарлаған Франция мен немесе Германия құрама командасымен жолықты делік. Аталмыш елдердің құрама командасына ойнап жүрген Осман Дембеле, Месут Өзіл сияқты ойыншылардан қалай кек алады? Бесіншіден, мұсылман елдеріндегі кез келген футбол ойыншысының арманы Англия, Франция, Германия, Испания сияқты елдердің әлемге танылған футбол клубтарында ойнау екендігін ұмытпайық. Марокко ойыншыларының басым көпшілігі де сол отаршыл елдердің клубтарында ойын көрсетеді. Ертең мундиаль біткен соң олардың әрқайсысы өз клубынан нанын тауып жеуге оралады және клубаралық кездесулерде бір-бірімен қарсы ойнайды. Негізінде кез келген осындай ойындарды артық кетуіміздің, эмоциямызды игере алмай қалуымыздың, мұсылмандар жеңсе құдды Салахуддин Аюби крес сорықшыларынан құдысты тартып алғанда сезімге бөленуіміздің артында ішкі комплекс жатыр. Ақиқатына келгенде бір елдің екінші бір елден артық болуы ғылымда озық болуымен, техникалық дамуымен, елдің экономикалық жағдайымен, ішкі тұрақтылығымен, моральдық құндылықтарымен өлшенеді. Футболмен немесе бокспен емес. Айта кететін дүние. Мароккалықтардың әрбір жеңісті ойыннан кейін іс-әрекеті, кей ойыншылардың анасына құрмет танытуы сөзсіз көз сүйсіндіреді. Әлбетте, мұсылманның қуанышы біз үшін де қуаныш. Біз де мағрибтықтардың әлемдік мундиальді топ жаруына шын жүректен тілектес екенімізді білдіргім келеді, деп жазба қалдырды. Жаңа айтқандай, артық білімім болмаған соң ұстаздың пікіріне қосымша ой пікір айта алмаймын. Жалпы сол себепті футболды тек спорт ретінде ғана көрген дұрыс. Оны дінмен байланыстырып, біреудің мықты болғанын бетке басып, басқасын кемсіту бұл дұрыс емес. Ұрыспай, дос болып тату өмір сүрейік. Түбінде баратын жеріміз бір. Сіздермен бірге Желаяқ арнасы. Амандықта жолыққанша, сау саламат.